18 жастағы Абдусамат Бекебаев Арыстағы балалар үйінде тәрбиеленген. Қазір Астанадағы Еуразия ұлттық университетінде экономика мамандығы бойынша білім алады. Ата-ана қамқорлығынсыз қалғаным рас, бірақ билік бізді ұмытқан жоқ, дейді бауырымыз. Осы уақытқа дейін, осы күнге дейін өкімет біздің былай шыққанда аяғымызды жерге тигізген жоқ. Бізді өсірді, өндірді, қанша оқуға да түсірді. Үйде алып беріп жатыр. Елбасымыздың үмітін ақтаймыз. Жүректегі иманын сақтап, ел үмітін ақтауды ойлаған жігіт араб және ағылшын тілдерінде еркін сөйлейді. Ізденімпаздығы мен ізеттілігінің өзі бір бөлек әңгіме. Техниканың тілін меңгергендіктен, ескі немесе істен шыққан техниканың ақауын жөндеп, қолданып жүр. Түсірілім алдында бауырымыз ашылып әңгіме айтпайтын шығар деп ойлағанбыз. Сөйтсек ол өмірге құштар, тез тіл табысатын жан болып шықты. Көбісі ойлайды, мысалы, балалар үйінде жағдай төмен, немесе балалар үйінде осындай-осындай жоқ, мәселе жағдай төмендікте емес, мәселе ол баланың ертеңгі болашағы да, ол балалар үйінен шыққан соң, оның өмірге деген көзқарасы, адамдармен жалпы қалай араласады. Мысалы, сіз бен біз тіл табысып жатырмыз. Абдусамат жақында ғана Нұрсат шағын ауданынан баспаналы болыпты. Ас үйі таза, бөлмелер тап-тұйнақтай жинақы. Пәтер иесін жаңа қонысымен құттықтап жетістіктерімен таныстық. Еңбекқорлығы мен іскер қасиетін бағалаған мекемелер мол екен. 3 жыл күттік. Аллаға шүкір, бірінші Алланың арқасы, сосын елбасымыздың арқасы. Сосын осы уақытқа дейін мысалы қарасаңыздар, тек қана ойым мен ойым. Баспана еді, проблема баспана, етіммен шыммен бұяқта балалар үйінен шыққан соң мен қайда барам. Бірінші проблема сол еді. Шықпай тұрып, мысалы, үй берді, да? Шықпай тұрып, үй берді. Бұл біз үшін үлкен қуаныш. Біріншіден. Екіншіден, тек қана мен алып жатқан жоқпын. Мемлекет есебінен үй алған тек Абдусамат емес. Әлеуметтің әлжуаз тобына деп соғылатын пәтерлердің 20%-ы балалар үйінен шыққан жастарға тиесілі. Ал оңтүстік Қазақстан облысы абыройлы істі артығымен орындап отыр. Бұл кісілер қазіргі таңда 1706 азаматты құрап отыр бізде тізім бойынша. 2016 жылы коммуналдық тұрғын үй қорынан 19 тұрғын үй 2024 пәтер берілсе, соның ішінде 506 пәтері осы жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балдарға тиесілі болды. Құдай қаласа 2017 жылы құрылысы жүргізіліп, 2018 жылға өтпелі болған құрылыстың ішінде осы жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз балаларға тағы да тұрғын үйлер беріледі. Қазіргі шамамен есептеуіне байланысты 200-ден аса бала тұрғын үймен қамтамасыз етілуі тиіс деп күтіп отырмыз. Айналамызға қарасақ, сіз бен біздің көмегімізге мұқтаж адамдар басым. Бауырымыз қоғамдағы белсенділігінің арқасында кәсіпкерлермен бірлесіп, қиналған отбасыларға ерікті түрде жәрдем беріп жүр. Облыс депутаты бар, Балабиев Қайрат деген. Сол кісіге алғысы өте шексіз. Ол кісі 1000 адам емес, 1500 адам, 2500 адамға дейін ол кісі көмектеседі. Шатаспасам 2003-те ол кісі келіп, бізді қадағалап, мысалы, не жоқ, не бар деп мысалы. Ол балалар үйіне тек өкімет көмектесіп жатқан жоқ. Бар, әлі де бар көмектесетін адам. Ерім дейтін ер болмаса, елім дейтін ер қайдан болсын. Міне, мемлекеттен үй алған бауырымыздың болашаққа деген үміті қайта оянып, елге қызмет етемін деген ойы одан әрі бекей түсті.